Әйел адам еріне көп талап қоя бермеу керек. Тіпті кейбір әйелдер күйеулерін күнә жасамайтын періштелер мен пайғамбарлар сияқты болғанын қалайды. Алайда адам баласының қателікке бой алдыруы табиғи құбылыс. Сондықтан барына шүкір де. Күйеуіңнің жақсы қасиеті кей еркектің бойынан табыла бермейтіндігін ұмытпа. Үйіңнен жәннат жасауға тырыс. Күйеуің үйге қайтқысы келіп тұра беретіндей болсын. Күйеуіңді жылы жүзбен қарсы ал, көңілін көтер. Алдынан шыққан кезде проблеманы айтушы болма. Жалпы ер адамның да мақтағанды жақсы көретіндігін ұмытпа. Мақта, жігерлендір. Сіздің арқаңызда осындай жағдайға жеттік деген мағынадағы сөздерді аяма. Кейде күйеуіңізде ол қасиет тіпті жоқ болса да, солай деп мақтап қой. Бұл жерде өтірік айтып қоюдың еш әбестігі жоқ. Мысалы, сараң болса, жомарт деп мақтап қоя сал. Ер адамның бақыты үйде, үйінде бақытқа қол жеткізе алмаған еркек басқа жерде ешқашан бақытты бола алмайды.